Сәлеметсіздер ме оқушылар? Кеш шарып, қалдарыңыз қалай? Саламатсыз ба? Қалдарыңыз қалай жүріп жатыр? Осы арамызда қаңқ салып отырсын. Дауысыңыз естілмей қалды, не дейсіз? Оқу сауаттылығымнан кішкене төмен деп қалдым деймін. Сіз ба? Иә. Тамақ мотивден қатты мен сөйлеп кеттім. Мәссаған ондай қателікті жөндеу керек. Қазір қалай дайындалып жүрсіз? Немен дайындалып жүрсіз? Дайындалып жүрген жоқпын. Нұсқа талдауында ғана болады. Негізгі кандидатты таңдау пәнінде внимание болып жүр, да? Сол себепті ма? Қазір мен сіздерге бір ноутбукпен қосылып алайын. Сосын экранға тостып ашатын боламын. Жарай ма? Жарайды. Telegram chatta yazib berik. O'quvchilar az qo'y bugun. Endi экран көрініп тұр ма оқушылар? Сәлеметсіз бе, аға, көрініп тұр. Жақсы, осы 4-9 мәтіннен бастаймыз. Асықпай танысып алыңыздар. Бірінші. Он төрт оқушы отыр екен қазір. Саламатсыз ба, ой. Қайырлы кеш барлықтарыңызға. Мәтінмен таныса берейік. Түсінікті ғой, қазір сұрақтарына көшеміз. Thank you.
Oxlar mətnin tanıştınızdır mı? Ya ya. Aha men tümen var içirəm. Mətnin jalğası var. Əjirinə gəlmədinizdir. Осы екіншісіне қоя берейін, я? Төмен түсу керек болса, төмен түсу керек болса айтыңыздар. Жақсы. Төмен сөзі. Ағай астыға түсірімізші. Сәлем. Болды ғой. Болған жоқ. Барлығымыз мәтінді оқып болсақ, сұраққа көшейік. Көріп тұр ғой сұрақтар, иә? Иә. Бірінші сұрақ, екінші сұрақ деп айтамын. Кім қол көтереді, сол оқушыдан сұрайтын болады. Түсінді ғой? Енді бірінші сұрақ. Бауыржанның мен мұнда сабаға жеу үшін келгенім жоқ деуінің мәні неде? Дайымыз ба жауабы? Қол көтерейік оқушылар. Айжан Шәкенова жауап беріп көріңіз. Бауыржан, ой, ағай жоғары көтеріңіз. Бауыржанның мен мұнда сабаға жеу үшін келгенім жоқ деуінің мәні Жамбылдың әкесінің құрметтеп батасын алғысы келгендіктен. Бұл мәтіннің қай жолында берілген? Соңғы абзацта. Қазір бірге көрейік міне. Мен мұнда сабаға жеу үшін келгенім жоқ. Оқып беріңіз. Қай жерде тұр? Вот. Ал мұнда ұлы Жамбылдың соғыстағы бар солдаттың ұлы әкесін сарқытын ішуге келдім. Дейді де, оның батасын алып, сол жерде қонақ болып қайтады. Дұрыс.
Дұрыс айтасыз. Енді қолдарымызды түсірейік. Екінші сұрақ. Екінші және төртінші бөлімдердің мағыналық ұқсастығы. Жаңағы мәтіндердегі. Екінші және төртінші бөлімдердің мағыналық ұқсастығы қандай? Жауап нұсқаларын оқып алайық асықпай. Ал екінші және төртінші деп отырғанымыз мынау. Төртінші ең соңғысы, екінші екіншісі. Айжан, жауап беріп көріңіз. Сіздің жауабыңыз тыңдайық. Жамбыл Ақшықын батырға батасын бере ме? Қазір екіншісін көрегенді. Төртіншісінде я батасын береді. Қай жерден көріп тұрсыз екіншісінде? А жоқ, бата бермейді екен. Енді? Варианты қатын көріп болам. Өтегенмен сұра. Варианттарын көрейік міне. Өтеген және сұраншы деген бұл бола ма? Төртінші жолда айтылмайды ол. Өтеген мен сұраншы батырлар жайлы. Төртінші азат жолда. Ағай айтсам бола ма? Айтып көріңіз. Бауыржан Жамбыл ақынның сынынан өтеді деп ойлап отырмын. А жауабы. Қандай сынынан? Екіншісінде қандай сын? Төртіншісінде қандайсын? Жалпы шығарманың мәнін түсініп тұрсыздар ғой, иә? Иә. Иә. Жамбыл менің бетіме сығырая қарады деп кім айтып тұр? Бауыржан. Бауыржан. Иә, Бауыржан момышлы айтып тұр. Яғни, ол сыннан өтіп тұр. Дұрыс жауап. Иә. Өйткені төртіншісінде де сұрақ қояды Бауыржанға. Иә, ол кезде ет жемей отырды ғой, не себептен жемей отырсың деген сұрақ қойды да. Иә. Өйткені Жәкең енді сыбағаларыңа қол созыңдар деп енді ар жағында өзінің бір ойшыл қадамын жасап тұр. Енді үшінші сұрақ, мәтінде есімдері аталған батырлар. Жауап берсін бұған Баян. Баян, жауабыңызды күтіп отырмыз. Өтеген. Сұраншы. Дұрыс жауап. Жарайсыз. Енді кез келгендеріңізден сұрап қаламын мен. Дайын отырыңыздар. Мақал өйткені керек нәрсе. Мәтіннің мазмұнына сәйкес келетін мақал. Жауап берсін бір ғаным. Ағай мен де осыдан минут мен жауап беріп көрсем болады ма? Бір ғаным жауап беріңізші. Менің ойымша батырдың қаһары елінің қорғаны. Жауабыңыз дәл деп көріңіз. Ағай жауап берсе болады ма? Ағай жауап берсем ол ма? Сабина, жауап беріп көріңіз. Мен ойымша баталы ел арымас. Не үшін? Ер. Себебі Жамбыл ақыннан бата алғысы келді ғой, Бауыржан ағамыз. Иә. Сол себептен де болып отырмын. Мен сіздерге айтайын, иә. Бұл жерде сіздің жауабыңыз дұрыс.
Оны қалай анықтаймыз? Бата алғысы келді ғой дегенмен емес, өйткені бұл жерде барлығы батыр туралы ғой енді. Төрт нұсқа батыр туралы. Көріп тұрсыздар ма? Енді қараңыздар. Батыр туса ел ырысы, батыр майданда шынығады, болат қайнауда шынығады. Сіз мұғалім сізге тапсырма беретін болса, батыр туралы мақал мәтел жазыңыз деп, осы төртеуін де жазасыз. Бірақ Бата туралы мақал мәтелі жазыңыз десе, төртеуін жазбайсыз, баталы ер армас деген мақал жазасыз. Дұрыс қой? Сонда, бұл жерде мақал мәтелге келгенде, мақалдың ұқсастығына мән беріңіздер. Төрт мақал бір бағытқа жүреді, яғни оны бір жерде қолдануға болатын болады. Ал бір мақал ерекшеленіп тұрады, осы жерде көзге түскен ол баталы ер армас мақалы. Яғни ол батырды мадақтап тұрған жоқ, бұл жерде батаның күштілігін айтып тұр. Ал қалғандарында батырды мадақтап тұр. Түсінікті ғой? Аха, түсінікті. Аха, енді кеттік. Мәтіндегі оқиға желісінің реттілігін анықтайық, бірге анықтайық оны отырып. Мына жерде бір өтеген сұраншы батыр еріктерін дәріптеу деп тұр. Екі ақын үйінен желінген сыбаға, ұзынағашқа Жамбыл үйіне бару, Жамбыл ақын батасы. 3, 1, 4, 2. 3 деп көрек, кеттік. Ұзынағашқа Жамбыл үйіне барды. Аха. Одан кейін өтеген мен сұраншы. Өтеген сұраншы батырлар. Ақын үйінен сыбаға желінді. Сосын ең сонда Жамбыл ақынның батасы. Өте дұрыс. Сонда 3, 1, 2, 4. Сонда бұл жауап Мына жерде бар ма? Е варианты. Е варианты. Е варианты. Неге е варианты? Себебі 3, 1, 4, 2 реттілігі. Бірінші Жамбыл бата берді, содан кейін сыбаға желінді. Е, дұрыс. Е. Енді мәтін кімнің атынан баяндалады? Осы мен жаңа айта кеткен болатынмын. Қазір бір оқушыдан сұрай саламын деп отсам айтып қойыңыздар, иә? Жақсы. Кім тыңдап отыр екен деп ойлап отқаным ғой. Дұрыс, мәтін Бауыржанның атынан баяндалып тұр, өйткені біз бір күні біз маған қарап тұрып деген секілді жалпы Әзілхан Нұршайықовтың осы ақиқат пен аңызын оқығандарыңыз болатын болса, автор сіздерге бір Бауыржан секілді елестейді. Ұшқан ұяны оқытқандай боласыздар. Мен оттың ұшқыны, судың тамшысы ғанамын деген сөзден Бауыржанның қандай қырын тануға болады? Жауап берді болам. Жауап беріп көріңіз. Кіші пейілдігін байқауға болады. Не үшін? Мәтінде қалай айтылды ол? Себебі өзінің батырман деп өзін жоғары ұстамай, жаңа сұраншымен өтегеннің батыр екендігін қалай жеткізсем болады? Дәлелдеді десе болады. Иә, мына екіншіні оқыңыздар, қараңыздар. Өтеген қаптап келе жатқан өрт сияқты да сұраншы сарқырап аққан су сияқты батыр болатын. Дүниеде от пен судан күшті жоқ. Мен ол екеуінің ешқайсысына пайда алмаймын. Мен оттың ұшқыны, судың тамшысы ғанамын жәке деген екен. Енді қараңыздар, бұл жерден де үлкен бір өнегенің, үлкен бір тәрбиенің ізі жатыр. Егер мен болатын болса, бұндай сөз айтпайды, жомарт болатын болса да айтпайды, бұл басқа сөз мейірбан мінезі болатын болса, ол біреуді кешіріп қоюы мүмкін деген секілді бірбеткей болатын болса, тағы басқа, яғни дұрыс кіші пейілділігін осы жерде көрсетіп тұрған екен. Енді көзі шырадай жанып, жылы ұшқын шашып, тағы да сәбетке қарады деген сөйлемнің мәні. Экран аспады. Қазір мен бір оқушыдан сұрай саламын осы жерде. Баян қолын көтеріп отыр екен. Жауап беріп көріңіз. Сенімді емеспін, бірақ ба деп ойлаймын. Бауыржанның жауабына көңілі толып риза болды дейді. Сәбетке қарағанда Бауыржан жауап берді ме? Жаңағы осын алдыңғы кішіпейілдікті дәлелдедік қой, сол жауапқа сүйене отырып емес пе? Мен мәтінді соңына дейін оқыған жоқпын. Иә. Міне, көрдіңіздер ғой.
дұрыс, сіздің интуицияңыз сізді алдаған жоқ. Бауыржанның жауабынан кейін Жамбыл Сәбитке сондай көзі шырадай жанып, жылы ұшқын шашып, Сәбитке қараған екен. Енді оқушылар мен сіздерге қиын мәтіндер дайындап қойған болатын осы. Бұл енді Есенберлиннің шығармасынан көшпенділерді оқығандарыңыз болса, қарап шығыңыздар, оқып шығыңыздар, сосын сұрақтарға көшетін боламыз. Түсінікті ғой? Барлығымыз оқиық, келесі форматта кез келгеніңізден сұрап отыратын боламын. 2-3 сұрағы солай, 2-3 сұрағы қол көтеру арқылы кеттігінде ше оқиық. Болды ғой. Ал енді оқушылар мәтінде диалог кімдердің арасында? Абылай мен Бұқардың. Абылай мен Бұқардың. Абылай мен Бұқардың. Ойбай, ойбай, дауыстарыңызды өшіріңіздер. Сұрайым ғой қазір мен. Бай, ондай сіздер айттаңыздар. Жек қойға дайынсыздар, я? Қазір. Мутиголла Жанерке жауап беріп көріңіз. Мәтіндегі диалог кімдердің арасында жүріп жатыр екен? Сіздерден естіп көрейік. Абылай мен Бұқардың арасында. Жақсы. Оқушылар дұрыс па? Иә. Жақсы. Мына жерде ерболдардың дауысы шықты. Қазір келесі сұрақты сендерге қояйын. Қуаныш. Мәтінге лайық тақырып қандай? Түс жору. Оқушылар келісесіздер ме? Осы мәтінге түс жору деген ағай айтып көрсең бола ма? Жоқ. Ағай айтып көрейш. Айтып көріңіз. Төре тұқымы деген тақырып қойғым келіп тұр. Неге? Басылам. Себебі енді түсінде
көк жал қасқырды, соның бөріні бәрін барлығын көрді ғой, және де оны Бұқар жырау жақсылыққа жорыды ғой. Сонда Абылайдың мен кім еді, қайда кетіп қалды? Өзі айтады ғой, типа, мен ағай оқып берсем бола ма, көтеріңізші. Оқысаңшы, көтеріп тұрмын мәтінге. Қыз сізге көмек болсын деп қиналып жатсыз ғой. Міне, егер Абылайдан туған арыстан қайтып қалды. Менің әкем Қасым төре болса, одан туған жолбарысты өзім десем, менен туған көкжал қасқыр әлі сыздық емес пе деп айтып тұр. Мен ойымша содан жөн деп ойлаймын. Оқушылар, осы төре тұқымы деген жауап өте дұрыс жауап. Не үшін? Өйткені бастан аяқ төренің аты. Қараңыздар, төре тұқымы өздерінің құпиясын басқа жұртқа көп айта қоймайтын білсе де, төмен қарай бүкіл төре туралы. Анау төре, мынау төре, түсін тұрсыздар ма? Және тұқым туралы айтылған, яғни төре тұқымы деген атау бұл жерде дәл келеді. Ал егер хан Абылай дейтін болса, ол жерде Абылай туралы айтылғаны керек еді. Түс жоруы болатын болса, тіпті тұқым туралы не керек ол жерде? Бұқар жырауы болатын болса, мәтін Бұқар жырауға арналар ма еді? Түсініп тұрсыздар ма? Ал Абылай аманаты болса, мәтін сонда Абылай аманат етер ме еді ұрпақтарым деп. Енді қараңыздар. Мәтіндегі арыстан, жолбарыс, көкжал, қызыл түлкінің Абылай ханға қандай қатысы бар? Мен қазір сұрайын бір оқушыдан, күте тұрыңыздар. Күте тұрыңыздар, бір оқушыдан сұрайын. Жауап берейік. Жанболат, жауап беріп көрші осы сұраққа. Арыстанның, жолбарыстың, орманның Абылай ханға қандай қатысы бар екен? Абылайдың үрім бұтағы. Үрім бұтағы ма? Иә, дұрыс. Дұрыс ағай. Үрім бұтағы. Мен ойлап едім, көбі бауырлары деп шатастырама деп. Ол бірақ ұрпақтар туралы айтылып жатыр ғой. Дұрыс. Енді оқушылар қолдарымыз түсірейік, қол көтерген ең бірінші оқушыдан сұрайын. Мәтінде Бұқар жыраудың Абылай түсін жоруы арқылы қазақ халқының қандай ерекшелігін көрсетеді? Айжан, жауап беріңіз. Мәтінде Бұқар жыраудың Абылай түсін жоруы арқылы қазақ халқының қандай ерекшелігін көрсетеді? Бұл жерде көріп келділігін. Немесе халық нанымын. Сонда көріп келдік қасиет қой. Дұрыс қой. Иә. Иә, ол ерекшелік. Дұрыс. Енді қараңыз, басқа мен сіздерге варианттарды айтып көрейін, қараңыз. Дәстүрге беріктігі болатын болса, ол ерекшелік болып саналмайды. Не үшін? Өйткені біз қазір дәстүрге берік емеспіз бір жағынан, екінші жағынан дәстүрге берік қаншама халық бар. Әр халықтың өзінің ұстанып жүрген, күнделікті жасап жүрген нәрсесінің бәрі өздерінің дәстүрі болып санала береді. Ұлт көзқарасы болатын болса, түс жору барлығымыздың көзқарасымыз емес. Яғни ол біреудің көзқарасын емес, өзінің болжамын айтып тұр. Яғни болжам ерекшелік болатын болса, бұл жерде негізі көріпкелдік деген сөз емес, бір болжам деген сөз жақсы келетін сияқты. Дұрыс, негізі көріпкелдік болады жауап нұсқасы. Енді қиын сұрақ, мәтіннің реттілігін көрсетіңіз дейді. Кім жауап береді? Қол көтерейік. 1, 4, 5, 2, 3. 1, 4, 5, 2, 3. Түс. Жүсіптің ойы, түс жору, сыздықтың баласы, төре тұқымының қасиеті. Оқушылар, осы жауаппен келісесіздер ма? Иә. Иә. Дұрыс. Қараңыздар, енді Бұқар жыраудың түс жоруына қатысы жоқ деген. Қатысы болмаған теңеу. Мен сіздерге қазір теңеуді көрсетейін. Абылай арыстан деген ба? Көріңіздер. Иә, Абылай арыстан деген. Өйткені Абылайды жолбарыс деп айтады ғой. Абылай туған арыстан деп тұр ғой. Яғни, сонда жолбарыс арыстан туа ма? Әлде Есенбелі білмеймін ол туралы.
Ағай, тестке түсіре аласыз ба кішкене? Қараңыздар, сыздықтан туған жүністің қызыл күңкірейді дейді. Жанағы қылығы сыздықтың көкжал бөрі болатынын көрсетпей ме дейді. Ал мында жазып қойған сыздық көкжал деп дұрыс па? Дұрыс. Бұл дұрыс. Енді қасымда арыстан деп айтқаны дұрыс. Яғни қасым арыстан болса, әкесі Абылайды арыстан. Жүніс. Кенесар Жолбарыс. Енді? Ондай жоқ жетті. Енді қызыл түлкі жоқ болып тұр ғой сонда бұл жерде. Дұрыс па? Әлде қатысы жоқ теңеу деп тұр ғой яғни. Иә. Қатысы жоқ теңеу деп тұр, яғни қызыл түлкіні теңемеген ғой ешкім, дұрыс па? Иә, теңемеген. Кім болады екен деп жағына сұрақ кезінде қалған. Иә, сонда айтпаған, ол жүніс қызыл түлкі деп айтпаған, қызыл түлкідей болар ма екен деген. Түсініп тұрсыздар ма? Иә. Иә. Көз жеткізбеген ол сұраққа. Енді кеттік. Қай сөйлем екінші бөлім мазмұнына сәйкес келеді деген? Диляра жауап беріп көріңіз. Жайсыз түс көргені ма? Жайсыз түс көргенін айтып Бұхарға келеді дейді. Кеттік. Екінші бөлімнің мазмұнына барайық. Түс көріп шықты, Бұхар жыраудан жоруын сұрапты деп бірінші бөлімде айтып кетті. Көріп тұрсыздар ма? Екінші бөлімде бір оқып шығыңыздар оқушылар. Сұраққа көшейік. Бірінші бөлімде шығай. Точно. Екінші бөлімде бір оқып шығыңыздар. Енді сұраққа барайық. Оның көңілі әр нәрсеге алаңдап отырды ма? Кеттік. Жоқ, олар қашпады. Ағай, ол емес, олар қашпады, өзіме қарай басталды деген. Сол вариант болады. Олар қашпады, өзіме қарай басталды. Тұрақ қашты деп тұр ғой мына жерде. Не де жауап болады? Аха. Жауап қандай? Міне. Бірақ олар мен қашпады, бәрі бұрнай келіп атымнан сауын. Ойбай. Дұрыс оқушылар. Енді соңғы сұрақ. Автор мәтіндегі Абылайдың түсін Абылайдың қандай көңіл күйімен сезіммен байланыстырды? Қорқыныш. Уайым. Уайымшылдық па? Айтып көріңіздер тағы да. Уайымшылдық болатын сияқты. Дегбірі қашу. Қараңыздар. Дегбірі қашу дейді. Болмайды, қорқыныш болады ғой. Автор деп отырғанымыз бұл нәрсені жазып беріп тұрған адам. Ол Абылайдың түсін, Абылайдың қандай көңіл күйімен, сезіммен байланыстырады деп тұр. Яғни Абылай түсін жортып тұр ғой. Түсінікті ма? Қараңыздар. Ғажайып бір түс көріпті дейді. Бұқар жыраудан жоруын сұрапты дейді. Көрдіңіздер ме? Иә. Енді қараңыздар. Мына жерде вообще Абылай шошынғаннан айғайлап жібердім деп тұр. Көріп тұрсыздар ма? Сонда қорқыныш болады. Қорқыныш па? Иә. Қорқыныш. Ол түсін Абылайдың қорқынышымен жеткізіп тұрды. Өйткені түсін байланыстыру деп отырғанбыз. Уайымшылдық болатын болса, ол мен уайымдап сізге келіп тұрмын деп айтпайды. Айтатын еді. Түсініп тұрсыздар ма? Бұл оянғаннан кейін айғайлап жіберген солай. Шошынғаннан. Яғни қорқынышты түс көреді. Біздер айтпаймыз ғой, өкінішті түс көрдім, тағатсыздықты түс көрдім, уайымды түс көрдім, дегбірім қашып түс көрдім деп, біз қорқынышты түс көреміз, дұрыс қой. Яғни ол көңіл күймен байланысты қорқыныш болып табылады. Оқушылар, бүгінгі екі мәтін жетеді. Сіздерге де, маған да айып етпеңіздер. Егер аз болып қалған болса, ренжіп жүрсеңіздер, сіздерге бір жетпей қалып жатса, алдағы уақытта осындай жақсы мәтіндерді тауып, соларға сұрақ құрап, осылай жасап отыруға тырысамын. Келістік қой? Иә. Бұл мәтіндерді мен қаржыға сатып алдым. Өйткені бір жақсы әрі қиын
адамды бір ойландыратын мәтін екен. Өткені қараңыздар, бұл мәтіндер 100% ұбытыда келеді, өте мықты келеді, көп келеді деп айта алмаймын. Бірақ та сіздердің дайындықтарыңызға өз көмегін тигізеді. Түсінікті ғой. Ойлануға, сұрақтармен, ерекше сұрақтармен. Сондықтан да басқа оқушылар да көп кіру үшін Telegram чатқа өздерің жазып отырыңыздар. Бүгінгі мәтіндер жақсы болды, мәтін талдау жақсы болды деген секілді. Өйткені басқа оқушылардың да көп кіргені керек. Маған результат керек, сіздердің көп сандарыңызбен бірге қатысып отырған оқушылардың белсенділігі керек. Жақсы ғой. Жақсы, аха. Аха, сау болыңыздар оқушылар. Қайырлы кеш. Сау болыңыз, рахмет ағай. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз.